Здравствуйте! Добро пожаловать на наш урок казахского языка. Сегодня у нас большое практическое занятие, в котором мы разберем самые важные ситуации реальной жизни. Слушайте внимательно, повторяйте за мной и старайтесь сразу применять фразы на практике. Так язык будет запоминаться легко и естественно. Давайте начнем. Берік бол. Берік бол. Будь мужественным. Мықты бол. Мықты бол. Будь сильным. Шыдамды бол. Шыдамды бол. Будь терпеливым. Ақылды бол. Ақылды бол. Будь умным. Адал бол. Ешкімді алдама. Адал бол. Ешкімді алдама. Будь честным. Никого не обманывай. Сақ болыңыз. Сақ болыңыз. Будьте осторожны. Салмақты болыңыздар. Салмақты болыңыздар. Будьте серьезными. Ұқыпты болыңыздар. Ұқыпты болыңыздар. Будьте бережливы. Мына жігіттен үлгі алыңдар. Мына жігіттен үлгі алыңдар. Берите пример с этого парня. Бір-бірімізге жылы шырай танытайық. Бір-бірімізге жылы шырай танытайық. Будем приветливы друг другу. Кешірімді болайық. Кешірімді болайық. Будем снисходительными. Арты қайырлы болады деп үміттенейік. Арты қайырлы болады деп үміттенейік. Будем надеяться на лучшее. Көңілді болады. Көңілді болады. Будет весело. Мүмкіндік болса келеміз. Мүмкіндік болса келеміз. Будет возможность, приедем. Не болса, ол болсын. Не болса, ол болсын. Будь что будет. Тамаша болар еді. Тамаша болар еді. Было бы отлично. Жақсы болар еді. Жақсы болар еді. Было бы хорошо. Жаман болмас еді. Жаман болмас еді. Было бы неплохо. Тезірек сауығып кетіңіз. Тезірек сауығып кетіңіз. Или тезірек жазылып кетіңіз. Тезірек жазылып кетіңіз. Быстрее выздоравливайте. Бұл маған бәле болды. Бұл маған бәле болды. Беда мне с ним. Енді мені мазалаушы болма. Енді мені мазалаушы болма. Больше не беспокой меня. Басымды қатырма. Басымды қатырма. Не морочь мне голову. Кім қателеспейді дейсің? Кім қателеспейді дейсің? А кто не ошибается? Ал сен не деп ойлап едің? Ал сен не деп ойлап едің? А ты что думал? Ал менің қатысым қанша? Ал менің қатысым қанша? А я тут при чем? Енді қалай деп едің? Енді қалай деп едің? А ты как хотел? Ал сен оңай болады деп ойладың ба? Ал сен оңай болады деп ойладың ба? А ты думал, что будет легко? А, қолға түстің бе? А, қолға түстің бе? Ага, попался? Е, келіп қалдың ба? Е, келіп қалдың ба? А, подходишь? Ал қазір бәрі басқаша. Ал қазір бәрі басқаша. А сейчас все по-другому. Былай істесек қайтеді? Былай істесек қайтеді? А что, если сделать так? Айтайын дегеніңді тезірек айт. Айтайын дегеніңді тезірек айт. Быстрее говори, что хочешь сказать. Мені іздесең, осы жерден табасың. Мені іздесең, осы жерден табасың. Будешь меня искать, здесь найдешь. Үйіңнен ерте шығып көрмедің бе? Үйіңнен ерте шығып көрмедің бе? А ты не пробовал пораньше выйти из дома? Сенсіз де білемін. Сенсіз де білемін. И без тебя знаю. Бұл жерден тез кетіңіз. Бұл жерден тез кетіңіз. Быстро уходите отсюда. Өте дұрыс айтасыз. Өте дұрыс айтасыз. Абсолютно правильно говорите. Сіздің арқаңызда біз өте бақыттымыз. Сіздің арқаңызда біз өте бақыттымыз. Благодаря вам мы очень счастливы. Сенің орныңда болсам, мен де осылай жауап берер едім. Сенің орныңда болсам, мен де осылай жауап берер едім. Будь на твоем месте, я ответил бы так же. Сен өз ісіңнің шебері екенсің. Сен өз ісіңнің шебері екенсің. А ты, оказывается, специалист своего дела.